Қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді және пайдалы болып шығатын кәдіден суп пюренің рецептісімен бөлісемін. Кәдінің шет жақтарын алып тастаймыз. Егер қара жерлері болса, оны да алып тастаймыз. Кішкентай кубиктерге кесеміз. Бұл ингредиенттер кішкентай отбасына арналған. Егер отбасыңыз үлкен болса, ингредиенттерді 2-3 есе қылып көбейтсеңіз болады. Пиязды да кішкентай кубиктерге кесеміз. Кастрюляға сұйық май құйып, пиязды 2-3 минут орташа отта қуырып аламыз. Ұн салып, тағы да бірнеше минут қуырамыз. Араластырып тұру керек, себебі ұн жиналып қалуы мүмкін. Кәдіні салып, тағы да бірнеше минут араластырып қуырып аламыз. Суымызды құйып, қайнатып аламыз. Сосын бетін жауып, 15-20 минуттай жай отта кәділер жұмсағанша пісіреміз. Тұз бұрышын салып, блендермен пюреге айналғанға дейін еземіз. Сүт құйып, араластырып отырып, қайнатамыз. Араластыру өте маңызды, себебі сүт жиналып қалуы мүмкін. Сорпамыз қайнаған кезде дайын болды деген сөз. Өте дәмді, пайдалы және тез жасалатын сорпа. Менің каналыма тіркеліп, лайк және комментарий қалдыра кетіңіздер. Сіздермен болған бар үшін келесі видеоларда жүздескенше.